Шымкентте жума күнү кезекті жол апаты орын алды. Арғынбеков көшесінің бойында жолаушылар тасымалдайтын шағын автобус пен инкассатор көлігі соқтығысып қалған. Соның салдарынан газель аударылып кетті. Куәгерлердің айтуынша, оқиға орнына келген жедел жәрдем дәрігерлері екі адамды ауруханаға алып кеткен. Олардың бірі инкассатор, ал екіншісі газельдің жолаушысы. Здесь даже не мигал. У меня свидетели, здесь жол полициясының қызметкерлері, банк және жолаушылар тасымалдайтын компанияның өкілдері келді. Қазіргі кезде осы мәселенің себеп-салдары жан-жақты тексеріліп жатыр. Кез келген жерге қоқыс тастаушылардың назарына, егер сіз қоқыс тастасаңыз, түкірсеңіз немесе темекі тұқылын лақтырып жіберсеңіз, ешкім көрмей қалды деп ойламаңыз. Облыстық ішкі істер департаменті жедел басқару орталығының бейне камераларынан ешкім тыс қалмайды. Солардың бірі мына жігіт. Батыр ұсақ бұзақылық белгілерін бұзды. Ұсақ бұзақылық, яғни қоғамдық орындарда бұлтпа сөйлеу, белгіленбеген орында темекі шегіп және оның қалдығын шығару. Кешіріңіздер, енді бұл қайталанбайды. Бұл заңды енді мен білмейтін едім. 333-ші бап тыныштық бұзу, 336-ші бап алкогольдік ішімдіктерді ішу немесе қоғамдық орындарда мас күйінде келу, 336-та бір бап бойынша жекелеген қоғамдық орындарда темекі шегуге тыйым салу жайттарын бізге талап етті. Тағы бір жол апаты Сайрам көшесінің бойында тіркелді. Мұнда екі жүк көлігі соқтығысып қалған. Бұл оқиғадан зардап шеккендер туралы мәлімет жоқ. Көліктердің бірі оқиға орнынан кетіп қалды, ал екіншісі сол жерде қалып қойған. Қазіргі кезде осы жол апатының толық себеп-салдарын жол полициясының мамандары тексеріп жатыр.